Бүгін дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні, сонымен қатар эколог мамандардың кәсіби мейрамы. Атаулы күн 1972 жылы Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 27-ші сессиясында бекітілген. Содан бері адамзаттың қоршаған ортаға ықпалы жіті назарға алынған. Айтулы күнге орай облыстық экология департаменті «Бізге таза әлем керек» деп аталатын акция өткізді. Адамзаттың табиғатсыз күні жоқ, соны айтатын табиғаттың тілі жоқ дейді. Мәселен, адамның харекетінен жер бетінде қоқыс пен тұрмыстық қалдық заттар үйіліп, жануарлар мен өсімдіктер дүниесі азып барады. Өндіріс саласындағы зиян өз алдына, ормандар кесіліп, тұмса табиғат құлазыған аймаққа айналды. Ауа тарылып, өзен көл бөлінді. Бір сөзбен айтқанда, қоршаған орта көз алдымызда азып тозып барады. Бұл ғаламдық проблема. Осы орайда жергілікті экологтар президент саябағы мен дария жағалауын тазалады. Сонымен қатар қалада адам көп шоғырланатын жерлерде тұрғындарға үнпарақшалар таратып, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Табиғат жанашырларына қоғам белсенділері көмекке келді. Олардың арасында экология елшісі атанған Болат Нұрқожаев та бар. Адам баласы табиғаттың бір қолда бөлігі, табиғаттың ахуалы қалай болса, адам баласында өмір солай болады. Елге, туған жерге жанашырлығы отбасынан, үйінің ауласынан, есігінің алдынан, көшесінен басталады және осында тұрғын жерінен басталады. Кейінгі осы 3 жылда біздің Қызылорда көгалдандыру мәселесі өздеріңіз білесіздер, қатты қарқынды жүріп жатыр. Қала әкімшілігімен тұрғындарда соған үлесін қосып жатыр. Сол мәселені тоқтатпауымыз керек. 5 маусым бүкіл әлемді қоршаған ортаны қорғау күні болып 1972 жылдан бастап аталып өтіліп келе жатыр. Осы бағытта биылғы жылда республика төңірегінде аймақта көптеген шаралар атқарылуда. Таза болса табиғат, адам болар адамзат деген тақырыпта балалар үйлеріне тәрбиеленіп жатқан жасөспірімдер қатарында біз конкурс ұйымдастырдық. Мереке қарсаңында мына еріктілер өздерінің еркіменен осы мына қоршаған ортаға деген халықтың экологиялық мәдениетін қалыптастыру бағытында тағы да мына тазалық жұмыстарына өздері белсенді қатысып жатыр. Планетаны қоқыстан тазартамыз акциясы алғаш рет Австралияда өтіпті. Тұрғындар 1993 жылдың 42 айында мұхит жағажайларын тазартуға шыққан. Кейін бұл идеяны басқа мемлекеттің еріктілері қолдап, акция әлемдік сипатқа ие болды. Ал бүгінгі шараның мақсаты облыс орталығының да қоқысқа толып бара жатқаны адамдардың назарына аудартып, экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Өйткені таза әлем бәрімізге керек. Назерке Төреханқызы, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.